Бүгін облыстық қорғаныс істері департаментінде кезекті әскерге шығарып салу рәсімі өткізілді. Ерекше ұйымдастырылған шараға әр ауданның мектептерінде арнайы ашылған жас сарбаз сыныптарының шәкірттері де қатысты. Күзгі әскерге шақыру бойынша облысымыздан 800-ден астам жас азаматтық борышын өтеуге аттаныпты. Ал бұл жолы 40 адам отан қорғауға шығарып салынды. Елін шын сүйген азаматтар бір жыл бойы әскери өмірдің қыр-сырын меңгеріп, шыңдалып келмек. Облыстық қорғаныс істері департаменті мен қаладағы 55-17 әскери бөлімі және білім басқармасының мамандары әскерге шығарып салу рәсімін ерекше ұйымдастырды. Және де бүгін ел тірегі 2019 атты республикалық акция жүріп жатыр. Жас сарбаздарымызды 240-қа жуық жас сарбаздардың 5-ші сынып оқушыларын бір күн сарбазым деген атты 2 бөлімнен тұрады. Биылғы жылдан бастап облысымыздың мектептерінде жас сарбаз сыныптары ашылып, өз нәтижесін көрсетуде. Бір ғана мысал, Орал қаласының жас сарбаздары республикалық айбын сайысынан бірінші орын алып, айды аспанға шығарған болатын. Білім ошақтарында сынып ашудағы басты мақсат оқушыларды жас кезінен отан сүйгіштікке баулу. Біздің өскелең ұрпақ, жас ұрпақ келе жатқан осы қазір облысымыздың барлық аудандарында жас сарбаз деген әскери патриоттық кластар ашылды. Сол сыныптың оқушыларын қазірден бастап өз отанының қорғаны болуға, отаншылдық сезімдерін ояту үшін осындай мақсатта ашылғандықтан ең алғашқы әскери өмір мен әскери қызметтің қыр-сырын біліп түсіну үшін бүгін осындай шара ұйымдастырылып отыр. Бұл жолға әскер қатарына шақырылған сарбаздар арасында Ақжайықтық жас Қайрат Ғабдышевтің де кенже ұлы бар. Кенже ұлым әскерге кетіп жатыр. Мен әскерге барғанда көңілім толық. Служить еткенді жақсы көремін. Әуелден өзім айтып жүрмін, барып кел деп. Отанымдағы борышын өтеп қайтсын деп. Басқа не айтамын, жақсы әскер болып қайтсын. Әскерге кезекті шығарып салу рәсімі түрлі шаралармен айшықталып, сазды бағдарлама ұласты. Лоқпан Елеу, Айбек Сағынғалиев, Айдос Қисым, Ақжайық ақпараттық бағдарлама үшін.